Қайырлы таң, бастап құратқарына өшімісін бастайды студияда Марал Байғыра. Арал өңірінде еркін экономикалық аймақ құру керек. Бұл бастама Арал қаласында өтіп жатқан халықаралық форумда ұсынылды. Түрлі сала ғалымдары қатысқан жиында жасыл экономиканы дамыту мүмкіндіктер қаралды. Жел, күн, сутек энергиясын индустриалдық жобаларға бағыттау арқылы өндірістік кластерді қалыптастыруға болатыны айтылды. Сондай-ақ өнеркәсіптік желіні қайта жаңғырту үшін инвесторлар тарту, кәсіпкерлік құрылымдардың қызығушылығын арттыру мақсатында салықтық жеңілдіктер жасау жайы сөз болды. Келелі кеңесте жергілікті тұрғындар теңіз суын Арал қаласына жеткізуге бағытталған Сарас жобасының екінші кезеңін жеңілдету жөнінде талап тілектерін жеткізді. Халықаралық форум 3 күнге жалғасады. Негізгі мақсатымыз парламентте Аралға қатысты отырысын өткізу. Арал туралы заңды қайта қарау, кеңейту. Мүмкін сол Арал туралы заңды қайта қараған жатқан кезінде мына еркін экономика аймаққа қатысты жеңілдіктерді беруді сол жерде қаралу керек шығар. Жұмыс, нақты жұмыс көздеріне қатысты мән-жайлар сол салықтық жеңілдіктер арқылы инвесторлар келеді деген үмітте осы жұмыстарды атқарып жатырмыз. Арал өңірінде ауыл шаруашылығы мәселесін өнеркәсіп деңгейде дамытқымыз келіп отыр. Нақты айтқанда түйе шаруашылығы көп салалы кластер болу керек. Сүтті толық өңдеу, ет өңдеу, тері, жүн мәселесі. Ол шаруашылықты 2024 жылы бастама қойғымыз келіп отыр. Құрылысын осы Арал өңірінде нақты келгенде 80 кентінде. Астықты өңір Қостанай облысында биыл 5 миллион гектарға жуық алқапқа дәнді дақыл себіледі. Қазір егу науқаны басталды. Тек бидай емес, басқа да қылтүрлеріне көңіл бөле бастаған шаруа көбейген. Егіс даласында болып науқан барысын бақылап қайтқан тілшіміздің репортажы. Қайролла Әкімханов басқаратын шаруа қожалығының иелігінде 15 мың гектар егістік жер бар. Соның 20%-ыне биыл майлы дақыл мақсары еккен. Астық нарығындағы жағдай, бидай бағасының ала құлалығы осындай қадамға баруға итермелет дейді шаруа. Қазір бидайды өткізудің өзі қиын, баға түсіп кетті. Біздің өңірдің ауа райы табиғи жағдайына байланысты астық өндірісінің шығыны көп, өзіндік құны жоғары. Ал Ресейде біршама төмен, сол себепті көрші елдің бидай арзан. Соны пайдаланып, заңсыз жолмен үйіп төгіп әкеп жатқандығы қазақстандық шаруалардың еңбегін еш қылып отыр. Сондықтан басқа да дақыл түрлерін амалдап көріп жатырмыз. Арқалық қаласының аумағындағы шаруашылықтардың егістік алқабы 314 мың гектардан астам. Соның 278 мың гектары дәнді және бұршақ тұқымдастарға бөлініп отыр. Майлы дақылдардың көлемін 31 мың гектарға жеткізген. Соңғы 1-2 жылда мұндағылар күзгі және қысқы егін егуді де игере бастаған. Енді өнімділікті арттыру үшін техника паркін жаңартып, тұрақты түрде тыңайтқыш қолдану қажет. Ал оларды алайын десе, көбінің мүмкіндігі жоқ. Баға түсіп кеткендіктен қамбадағы астықтарын да сата алмай отыр. Сондықтан қаржы ұйымдарынан несие сұрауға мәжбүр. 22 жылы мысалға біз 640 елдіға 6 миллион теңгені несие алатын болсақ, биылғы жылы бұл несиеміз 946 миллион теңгеге өсіп отыр. Себебі енді өздеріңізге айтып отырмыз, жаңағы уақытында, жаңағы дер кезінде сата алмауымызға байланысты ендігі шаруа қожалықтары негізгі несиемен көзделіп отыр. Одан қалды химиялық өнімдер алу, удобрение алу, одан жаңағы тұқымдар осындай шаруашылықтарға жұмсалып отыр. Шаруаларға көрсетіп отырған мемлекеттің қолдауы аз емес. Қостанай облысының өсімдік шаруашылығына 10,5 миллиард теңге субсидия бөлінген. Бірақ ол қаржы мақсатты жеріне уақытылы жетпей жатады дейді сала мамандары. Бір қуантарлығы биыл топырақты алғалы мол. Кәнігі диқаншылардың болжамынша былтырға қарағанда 2-3 центнер көп өнім алынады. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, хабар 24. Ал Ұлытау облысында биыл егіс алқаптары 2000 гектарға ұлғайды. Диқандар 35 000 гектар жерге дән сеуіп жатыр. Науқанға ерте қамданған олар алғашқы аптаның өзінде жоспардың тең жартысын орындап үлгерді. Техника да дайын тұрды. Мемлекет тарапынан жеңілдетілген жанар жағармай беріліп жатыр. Күн райы да дала жұмыстарына қолайлы болып тұр. Облыс биылдан бастап егіс алқаптарының көлемін ұлғайтуды көздеп отыр. Осы мақсатта қосымша 5 мың гектар жерді майлы дақыл немесе көкөніс өсіруге ниетті шаруаларға үлестіруге дайын. Ал әзірге 35 мың гектардың 30 мыңына бидай, қалғанына арпа себіледі. Былтырғы жылы біз өзі орташа есеппен 11-12 центнерден өнім алғанбыз. Биылғы жылы енді былтырға қарағанда қуаншылық болып басталып тұр. Әлі осы міне апрель айынан бері осы ненің басында әлі тамшы жаңбыр жауған жоқ, бірақ желдің жерде ылғал бар,
Қазіргі таңда мен 2000 гектар жерге дейін егіс алқабын уже бидай сеуіп үлгердік. Текущем году на весенне. Биыл көктемгі егіс жұмыстарына 23 шаруа қожалығы қатысып жатыр. Олар Ұлытау және Жаңарқа аудандарында орналасқан. Дихандарды қолдау мақсатында мемлекет тарапынан 840 тонна арзандатылған дизель отыны бөлінді. Қазір шаруалар мен оны жеткізетін операторлар арасында тиісті келісімдер жасалуда. Қарағанды қаласының тұрғындары үйге жақын орналасқан бетон зауытының жұмысына шағымданып отыр. Жел тұрса болды, маңайды шаң басады дейді олар. Айтуларынша, терезені ашу былай тұрсын, балалар аулада еркін ойнай алмай қалған. Кәсіпорын өкілдері болса, бұл жерде 10 жылдан бері жұмыс істейміз деген уәж айтады. Ал тұрғыны 2 жыл бұрын салынған. Мәселенің мән-жайын Дәуренбек Бағдәулетұлы білуге тырысты. Қарағандыдағы Отау 3 деп аталатын кешен тұрғындарының көбі жақында ғана жаңа үйге қоныс аударған. Кезінде бос жатқан аумақта қазір 4 бірдей 5 қабатты үй бар. Халық саны да аз емес. Тек осы бір проблема тұрғындарды әбден әбігерге салыпты. Бетон қоспасын дайындайтын зауыттан шыққан шаң үйлерді басып қалады. Әсіресе жел тұрса сыртқа шығу мүмкін емес. Бұл зауытты бұл жерден алып тастаған дұрыс. Енді бұрында бұл болды ғой. Ол кезде бұл жерде тұрғын үйлер болған жоқ. Сондықтан жұмысын атқарып тұрды. Енді қазір мына жерге тұрғын үй кешендері салынғаннан кейін халық тұратын жерде мынандай зауыттың жұмыс істеп шаң тозаңды таңнан кешке дейін жіберіп тұруы дұрыс емес деп ойлаймын. Нұртай Өкенов бір жыл бұрын жаңа үйден пәтер алып көшіп келген. Бірақ үйіне іргелес өндірістен шыққан цемент аралас шаңнан балаларының да өзінің де денсаулығына алаңдай бастапты. Балалар таңертең таза болып шықса, кешкісін үйге кәдімгі қапқар болып келеді. Ол қалғанда далада құмда ойнаған емес, ал кәдімгі цемент баланың үстінде даже кір жуғанның өзінде де баланың дана кірде суда цемент болып тұрады бірақ. Цемент несі бірақ қат қалады да даже ол. Үйдің бәрі шан, үйдің бәрін кәдім бір күніне 2-3 рет жуу керек болады. Жердің бұлар жалмаяқ жүруге де болмайды, нәскиін қап қарап болады кәдімгі. Экологтар болса зауыттың тиісті құжаттары жоқ дейді, ал кәсіпорын өкілдері небары 20 тоннаға жуық цемент қалғанын, соны пайдаға жаратқан соң көшуді жоспарлап отырғанын айтты. Компания қандай да бір экологиялық құжаттары жоқ. Қазіргі өзінің іс-әрекетінде. Бұл заңсыз, иә. Бұл алғашқы ақпарат. Бұл қазіргі алғашқы ақпарат бойынша. Нақтырақ тексеріс барысында ғана анықтауға болады бұны. Барын жоқтығын. Бізде қазір қандай да бізге өтініс түскен жоқ. Яғни біз тексерісті өтініш арқылы ғана тағайындаламыз. Өздеріңіз білесіз ғой, қазір кәсіпкерлік кодекс бар. У нас там остаток цемента. Біз зауытты басқа жерге көшірейік деп отырмыз. Былтыр жоспарлағанбыз, бірақ орайы келмеді. Енді қазір басқа орын дайындап қойдық. Онда қалған цемент бар, соны пайдаға асырамыз. Ол үшін 4-5 күн уақыт керек. Ал зауыт шусыз, шаңсыз істей береді. Тек 2-3 күн бойы жел қатты тұрып, шаң көтеріліп кетті. Енді қала сыртына көшіп жатырмыз. Ешкімге кедергі келтірмейміз. Зауыт күніне 10-нан 50 куб метр аралығында құрылысқа арналған сұйытылған цемент дайындайды екен. Онда қазір 10 адам жұмыс істейді. Жақында қала сыртына көшірілетін болса, олардың бәрі жұмысын сақтап қалады деп сендірді зауыт өкілдері. Дәуренбек Бағдәулетұлы, Сайлау Игіліков, Зарина Зұлпыхар, Қарағанды, хабар 24. Түркияның қор индексі құлдырап ұлттық валютасы әлсіреді. Бұған президенттік сайлаудың алғашқы кезеңінің қорытындысы әсер еткен. Мәселен, лираның долларға шаққандағы құны 0,4%-ға төмендеп, қор индексі бір күнде 3%-ын жоғалтқан. Алдағы апталарда қор нарығы құбылады дейді сарапшылар. Айта кеткен жөн, 28 мамыр Түркияда президенттік сайлаудың екінші кезеңі өтеді. Саяси додаға қазіргі президент Режеп Тайып Ердоған мен оппозиция көшбасшысы Кемал Кылычдароглу түседі. Әлемде кофе бағасы кейінгі 12 жылда болмаған рекордтық көрсеткішке жетті. Атап айтқанда, оның робуста сұрпы қымбаттап кеткен. Сарапшылар бұған қуаңшылық себеп дейді. Осының салдарынан кофені көп өндіретін Вьетнам мен Бразилияда аз өнім жиналған. Қазір әлемде кофеге сұраныс күрт артқан. Мәселен, Германияда бір жылда өнімнің бағасы 20%-ке өскен. АҚШ әуежайларында тұрғындарды анықтау технологиясы енгізіліп жатыр. Жолаушылар арнайы құрылғыға төлқұжатын салады, одан соң камераға қарайды. Сөйтіп ол адамның беті мен құжаттағы суретін салыстырады. Тексеруді адам бақылап отырады. Демек, даулы жағдай туындаса, қызметкер шешім қабылдай алады. Негізі пилоттық жоба коронавирус пандемиясы кезінде Вашингтон әуежайында іске қосылған. Қазір ол елдің 16 әуе айлағында сынақтан өтіп жатыр. Жоба авторларының айтуынша, бұл қауіпсіздікті күшейтіп, уақыт үнемдеу үшін қабылданған шешім. Біріккен Араб Әмірліктерінде 4 жастағы бала әлемдегі ең жас жазушы ретінде Гиннестің рекордтар кітабына енді.
Балақайдың жазған ертегілері 1000-нан астам тиражбен жарыққа шығып сатылып кеткен. Жазушының айтуынша, қалам тербеуге әпкесі себепші болған. Інісіне шабыт берген әпкесі де 8 жасында әлемдегі ең жас қаламгер атанды. Оның кітабы екі тілде жарық көрген. Қазақстандық опера әншісі Алихан Зейнулла бір ғана орындауымен европалық талғампаз өнерсүйер қауымның ықыласына бөленді. Жас өнерпаздың әншілік шеберлігіне тамсанғандардың қатарында әлемге әйгілі маэстро Эрнесто Паласио да бар. Қазір Алихан Зейнулла Италия консерваториясына түсіп, Европаның бірқатар театрында өнер көрсетуге шақыртулар алды. Сондай-ақ жастарын италиялық опера майталманы Анатолий Гусевтен тәлім алуда. Болашақта әлемдік сахналардан көрінуді мақсат етеді. Опера әлемінің маэстроларын тәнті еткен тағы бір қазақ тенері. 24 жастағы Алихан Зейнолла осы орындауынан кейін атағы жер жарған әйгілі Эрнесто Паласионың назарын аударды. Ол өткен ғасырдың ортасында дүниеге келген. Россини мен Моцарт туындыларын шебер орындауымен танылған перулық опера жұлдызы. Дәл осы Эрнесто Паласионың шәкірті, әрі классикалық музыканың тағы бір белді өкілі Хуан Диего Флорес Алихан Зейнолланы Италияға шақырды. Қазақ баласы Пезаро сахнасында Римске саяхаттатты операның басты рөлін сомдау мәртебесіне ие болды. Музыка сыншылары Алихан Зейнолланың алдын ала тыңдаусыз Италия сахнасында дебют жасауы заманауи қазақ өнерінің тарихындағы теңдессіз оқиға деп бағалады. Меня пригласили для работы, месячной работы с солистами театра. Мені Астана опера театрының солистерімен бір ай жұмыс істеу үшін шақырды. Академияға түсуге емтихан тапсыру үшін алдыма түрлі адамдар келді. Бір күні жас бала келіп, өзін Алихан Зейнолламын деп таныстырды. Толық қызын орындағанда бұл бірегей еуропалық дауыс екен түсіндім. Білуімше, Қазақстан әсем әуінді мекен. Алихан орысша, французша, итальянша репертуарды айрықша орындап берді. Ақтөбе қаласында ер жетіп Шабыт университетін тәмамдаған Астана опера жастар академиясының солисі бүгінде маэстро Анатолий Гусевтен тәлім алуда. Италиядан арнай келген профессор классикалық музыканың жас орындаушысына ән айту техникасының қыр-сырын үйретіп, шеберлігін шыңдауда. Ең алғашқы ұстазым менің осы өнердегі колледж кезінде оқыған жас мұғалім Гүлжан Төлегенова Гүлжан деген мұғалім болды. Сол кісіде тәлім алып 4 жыл. Одан кейін ұстазым болған профессор, Қазақстанның халық әртісі, Қазақстанның емес еген әртісі Омарбаев Қанат Нұрмұхамедович. Сол кісінің қолында 4 жыл тәлім алдым. Хор әртісі болып жүрген кезде шетелден профессор Анатолий Алексеевич Гусев сол кісі келіп, бір сәт түсіп, бір тағдырым бір жақ, оң жаққа бұрылған бір сәті болды өнер саласында. Жазда бір жарым ай мен Италия елінің Пейзара қаласында академия, Россини академиясында, фестивалінде мен бұйырса өз өнерімді паш етемін. Алихан Зейнолла сондай-ақ Милан тұсындағы Бергамоның Доницетти театрында тыңдауынан сәтті өтті. Жас опералғанша алғашқы келісім шартқа да қол жеткізді. Ол енді Венгриядағы Ференц Лист академиясының залында өнер көрсетуге жолдама алды. Өнерпаз филармониялық оркестр мен хордың сүйемелдеуімен Джокино Россинидің партиясын орындайды. В данный момент мы готовимся к спектаклю «Сивильский цирюльник». Осы күндері біз Алихан граф Альмавиваның партиясын орындайтын Сібір шаштаразы спектакліне дайындалып жатырмыз. Дайындық шамамен жарты жыл жүреді. Сахнада осы партияны алғаш рет орындау арманы десек болады. Қойылым сәтті өтетіне үміттенем. Концертмейстер Зиру Жақсыбаеваның айтуынша Алихан Зейнолланың даусы серега өзді колоратурлық тенор. Ол классикалық туындыларды түпнұсқа тілінде мінсіз орындауға талпынып жүр. Ал маэстро Анатолий Гусев өз тәлімгерін қазақ мәдениеті мен опера өнерін жалғастырушы дарын иелерінің бірі санайды. Вообще его присутствие этого мальчика, так же как присутствие других ребят. Бұл баламен қатар Еркінбаев Жандарбек, Ұлпан Әубәкірова, Димаш Көшкінбаевты айтуға болады. Олар үшін мен Италияны бір жылға тастап осында келдім. Музыка жолында Алиханмен табыстырған тағдырыма ризамын. Ұстаз әке демеуші ретінде бұл қазақ баласы кәсіби мансапқа көтерілу үшін барымды саламын. Себебі ол лайықты.
Рухани Асқар, Рустамбек Оспанов, Ернар Демесін, Хабар 24. Әзірге айтарымыз осы, бастақпыратқа арнаға қосылу болсын.